жамбыл облысының тұрар рысқұлов ауданында екі жеткіншек суға батып кетті олар ата ана қарауынсыз рұқсат етілмеген жерде шомылып жүріп қайғылы жағдайға ұшыраған оқыс жағдай сәбденов көлінде болған бұл жер тек балық аулауға арналғасын шомылуға шектеу қойылған осы жерде екі бала қайтыс болды міне ешқандай қоршау жоқ ешқандай қауіпсіздік ереже сақталмаған жылда жылда осындай балаларымыз қайтыс болады осы жерде не істейміз жергілікті тұрғындар бұл жағдайдан әбден шошып қалған олар көлде сөлімі өлімі жиі болатынын айтады бірақ соған қарамастан жеткіншектер кешкі жетілер шамасында суға түсіпті оқиғаның қалай болғаны ашық айтылмады белгілісі суға тұншыққан 11 және сегіз жастағы мектеп оқушыларын жағылауға күзет алып шыққан екеуінің суға батқан уақыты екі бөлек сондықтан осы үстің мән жайы жан жақты тексеріліп жатыр кім жауапты